Бүгін қала әкімі Ерлан Айтаханов шаһардың жылыту маусымына дайындығын пысықтады. Жылу орталықтарының жұмысымен танысып, тиісті мамандарға нақты тапсырма берді. Алдағы жылы күрделі жөндеуді қажет ететін қазандықтардың жай-күйін бағамдады. Ең алдымен қала басшысы әкімшілік іскерлік орталығында орналасқан қуат жылу орталық 3 қазандығының жұмысын көрді. Аталған жылу беру орталығы Нұрсат ықшам ауданындағы 60 көпқабатты тұрғын үй мен 8 әкімшілік ғимаратты жылу энергиясымен және ыстық сумен қамтамасыз етеді. Бізде әзіргі мынау ішкі орамдарға осы 6 айлықта 500 миллион теңге ақша бөлінген. Қазір 41 точкада жұмыс істеп жатырмыз. Сол жалғасын тапса деп едік. Біз 3 миллиардқа дейін ұсыныс жасағанбыз. Хотя бы соның бір 500-600 миллион теңге берсе ішкі орамдарға. Мұнан соң қала әкімі бастаған жұмыс тобы солтүстік шағын ауданындағы РК-3 қазандығының және 3-ші энергоорталық акционер қоғамында болып ондағы жұмыс барысымен танысты. Бүгінгі таңда бұл орталықтарда қазандықтарда орташа жөндеу жұмыстары кестеге сай жүргізілуде. 3-ші энергоорталық мекемесі қаланың оңтүстік бөлігін жылумен және жылы сумен сондай-ақ қала тұрғындарын электр қуатымен қамтамасыз етіп келеді. Енді былтырғы жылмен салыстыруға болмайды. Былтыр қыс суық болды. Биыл қыс ерте түседі, сосын қатты болады. Соған ескеру керек соны. Соған міндетті түрде перестройка қылып жасау керек. Мына үш котелді сағат құсап істеп тұру керек резервный. Мен қосамын. Жоқ, бұл үш котелді шығарып береді биылғы жылдан. Жылу жүйесінің дайындық барысын пысықтаған қала басшысы сапар барысын қорытындылай келе, салаға жауапты басшыларға нақты тапсырмалар беріп, тұрғындардың белгіленген уақытта жылумен қамтылуын міндеттеді. Перизат Биназарқызы, Руслан Тілеубердиев, Бақыт Байларов, Тұран Ньюс.